Жаңа оқу маусымының басталғанына бір айдан асса да, Жамбыл облысында 130 бала мектепке кіре алмай жүр. Өткені мердігер мерзімінен кешіккен. Ал жөндеуі жазда аяқталуы тиіс білім ошағының қазіргі қалпы шатыр есіксіз. Салдарынан оқушылардың тең жартысы тар клубта, қалғаны көршілес ауылға барып қатынап оқуға мәжбүр. Шала жансар жұмыстың себебі мен үйіп төгілген уәденің үдеден шықпауын Нұрлан Асқар анықтады. Мектеп кіреберісіндегі құрылыс паспортына мұндағы жұрт күйіне қарайды. Өйткені мен мұндалап тұрған құжат бойынша мердігер жаз аяқталмай нысанды тапсыру тиіс еді. Құрылыс паспортына сәйкес мектептің құрылысы 10-шы тамыз аяқталуы тиіс еді. Бірақ мектептің жаңа мектептің бүгінгі бейнесі мынандай. Қабырғалары сыланбаған, төбесі жабылмаған, ал едені төселмеген. Сақалды құрылыс Қарақат ауылы тұрғындарын әбден қажытқан. Ата-аналар балаларын 10 шақырым шалғайдағы көрші ауылдың мектебіне күнде тасып әлек. Тәулігіне кемі 2-3 рет қатынайды. Сиғаны сонда, сыймағаны мұндағы Қуықтай мәдениет клубына қыстырылып білім алады дейді. Бір қызығы өзі 2 ғана бөлмелі клубта оқу сыныбынан бөлек ауылдық кітапхана орналасқан. Ал сахнасы қойма күйін кешіп тұр. Бұл себебі нақты себебі сол жұмыс күшінің аздығы деп мен өзім қалай есептеймін. Мердігер мекеме қазіргі таңда айтып отыр, осы 26 қазанға дейін толық аяқтап пайдалануға беремін. Күрделі жөндеу ғой, ол жерде ондай жапсарлас жаңа құрылыстар жоқ. Жұрт 60-шы жылы қаланып, іргетасы онсыз да үгітілуге шақ тұрған мектепке тек жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет деген шенділердің әу бастағы шешіміне қайран. Өйткені мектеп сейсмикалық нормаға сай емес дейді. Енді келіп әлгі жөндеудің өзін жартпады деп отыр. Бізге ең бастысы жаңа мектеп керек ауылымызға. Оны ешкім бізге құлақ аспады. Наудан ортаға жақын жерде тұрмыз. Не спорт зал жоқ, не актив зал жоқ. Асханасы да келмейді, класстер жетпейді сыныптар жаңа бала оқушыларға. Айтпақша, мектепте не асхана, не спорт пен акт залын байқамадық. Күн жылы болғандықтан клубтағы оқушылар әзірге шаңда шынығып жүр. Футбол алаңының өзін түлектер тартуы етіпті. Ал мердігердің міндетіне мектепке жапсырлай нысан соғу қаралмапты. Ертең ертең кетеді, обедте кетеді, обедтің алдында келеді, кешке жақын әкеледі. Ол енді қазір күн жылы болып тұр. А қыстың күні не болады ол? Ол балалар. Құдай бетін аулақ қылсын, жолда бір нәрсе оқып қалсаш. Мердігер өз қалтасынан қазір 2 автобусты жалдап қойған, ал қажетті акт және спорт залын аудандық білім бөлімі тек 2025 жылы даму жоспарына сай салынады деп отыр. Демек оқушылар алдағы қыста спорттан құр қағылайын деп тұр. Айта кетейік, РК Астана мердігері бұл мектептен бөлек көрші Құлан ауылында тағы бір мектепті жөндеп жатыр, бірақ ол да мерзімінен кешігуде. Нұрлан Асқар, Жанболат Андабаев, Атамекен Бизнес, Жамбыл облысынан.